экономикалық амнистияны жариялады дағы, анан Матраевтан 2 миллиард сом өндірдік деп қойды да. Бұл жерде мен тағы айтып кетейін, тап тақыр екі башқа нәрсе ел көні біріктіру албаш керек, аралаштыру албаш керек. Экономикалық амнистия бұл мамлекеттен уырдап, елді сызға отырғызған коррупционерлерге берілбейді, берілбейді. Андай коррупционерлер коррупция деген өте оор берене елдің мүлкін қайтаршы керек бір тиынына чейін. Жана уағында елді сызға отырғызған үшін, жетім жесірден қарығартаңдың ақысын жеген үшін аяғына чейін қамалышы керек. Экономикалық амнистия деген уағында айланың жоқтығынан мыйзамсыз іштерге барып жүрген ішкерлерге беріледі. Салық төлебей қалғандарға. Салық төлебей қалғандарға беріледі. Монополия қылып жүргендерге беріледі. Же болсо жана банк ишмердигинде көз боечулук кылып жүргөндөргө берилет. Ал эми мамлекетти тоногон, мамлекетке бүт урук тууганы менен кирип алып оң колун салып алгандардын акысы ал түрмө.